Бірақ осы ойынды бастар алдын мен сізге қазір экранда QR кодты көрсеттім. Осы QR кодты камерамен сканировать етсеңіз, дәл осы сәтте Покердом платформасына өтесіз. Оған қоса видеоның астында сілтеме қалдырамыз. Сілтемені бассаңыз, солай осы сайтқа өтуге болады. Өзім сізге бір сыйлық бергім келеді. Ол сыйлық — промокод. Осы промокодты Покердом сайтына жазсаңыз, сізге бір өте қызықты бонус шығады. Жарайды, достар, енді ойнап көрейік. Өзіме өте қызық болып тұр. Мына Покердомның басты парақшасын көріп тұрмыз. Осы Краш ойынды табу үшін, негізі Краш ол быстрые игры дегенге жатады, бірақ біз мына жерге жазайық. Мысалы, Краш деп жаздық. Жарайды, осы поисковикке жазсаңыз, шығады. Міне, балық пен ракета тұр, осы ойын. Әне, басайық. Қызық болып тұр маған. Сәттілік тілеңіздер, достар. Не болады екен, қалай болады екен, осының бәрін қазір бірге көреміз. Жарайды, осы Крашты бастық. Мына жерде қызық матрица сияқты әдемі фон тұр. Өте әдемі сурет екен, иә, нағыз матрица ғой мынау. Ашылмай жатыр ойын. Жарайды, күте тұрайық. Мына жерде «Сумма ставки» деп жазылып тұр. Бұл жерде өзінің ставкаңыздың көлемін көресіз, қоясыз, өздеріңіз жазып қоясыз. Мына жерде «Автовывод», бұл коэффициент. Мен өзім сізге бір стратегияны айтып бергім келеді, бір стратегия жайлы. Бұл стратегиямен көп кісілер ұтып алған негізі ақшаны. Менің таныстарым да бар өйстіп ақша жасайтын. Аналар бар ғой, суетолог дегендер, осылардың бәрі, туптап жүретіндер, осылардың бәрі осы Краштан ақша көтеріп жүрген осы стратегиямен. Негізі ол стратегияның өзі қалай, оны жасауға болады? 2000 теңгені, қараңыз, 2000 теңгені, бұл сумма ставки, иә. Мына жерде біз коэффициент қоямыз, x2 қоямыз. 2000 теңге x2 коэффициентіне қоямыз, иә. Біз x2 басамыз да, тағы да ставканы қоямыз. x2 — это значит, сол тағы да 4000-ға көтердік. Енді бұл қазір по любому екіге дейін жетеді деп сезіп тұрмын. Өзім осыған бал ашып тұрдым. Дұрыс, күшті. Міне, осы көрдіңіз: 2000-ды ұтылдық, 4000-ды қойдық и 2000-ды да қайтарып алдық, еще оған қоса ұтып алдық. Күшті. Қайттан екіге бөлеміз. Қайтадан 2000 тұр ставкамыз, 2000 и x2 тұр. Осы x2 деген ол значит, мына ракета екіге дейін жетсе болды, сіз ұттыңыз. Даже мына жерде 16 болып тұр ғой. Без проблем, қайтадан ставка қоямыз. Так, көрейік. Мен негізі примерно 10 000 ұтқым келеді. Ах, ұтылып қалдық. Жарайды, қайтадан, ничего страшного. Сіз, главное, қатты бүйтіп қобалжып, жынданып не істемеңіз. Спокойно қайтадан x2 қоясыз да, өйткені білесіз қайтара алатыныңызды. Ой, мен мына жерде үлгердім ба, үлгермедім ба, түсінбей қалдым. Жарайды, басынан қояйық. «Ждем» деп тұр ғой. А, міне, келесі ойынға, оказывается, ставканы қойдым. Ой, бізге де жақсы. Аха, ұтылып қалдық. Жарайды, тағы да x2-ны басамыз. Қазір, міне, x2 8000 да. Қайтадан 8000-ды қоямыз и күтеміз. x2-ға өт, екіге көтеріл, екі, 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 екіге көтеріл деп қой. О, болды, біз ұттық. Ғажап! Тағы да тез үлгеріп алайық. Екіге дейін жеткізіп алдық, 2000-ға қайтадан ставка қойдық. Так, достар, көрейік. Қызық, қызық, қызық. Давай, екі, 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 жаным ракетам, ұшшы, ұш! Ой, жарайды, жарайды. Біз білеміз, ұтылсақ, біз жынданбаймыз деп демалып алдық та, x2-ға қойдық та 4000-ды и күтеміз ұтысымызды. Настроениеңізді рахаттанып. Сіз ең бастысы түсініңіз, бұл ақша жасайтын, жұмыс жасайтын жер емес. Міне, қараңыз, екіге жетіп алдық. Бұл ең бастысы өзіңіздің ойын сауық жер да. Бұл жерде демалып, өзіңізге бір эмоциялар керек кезде осы жерге кіріп алып, міне, қараңыз, мен өзім сізге көрсетемін, өзім сіздермен бірге ойнаймын деп кіріп кеттім осы ойынға. Күшті, ұттық, достар. Тағы да 2000-ға қояйық. Мен қанша ұтамын дедім? Менде 252 мың болды, иә, депозитте. Мен уже 262 мың жасадым, 10 мыңды ұтып алдым, достар. Жарайды, мақұл, бүйтейік онда, 2000. Ой, блин, пока ақшамды санап жатқанда ұтылып қалдық. Жарайды, тағы да 4000 қояйық, қайтарамыз ақшамызды, қорықпаңдар. Вообще ноль напряжения ғой, достар, спокойно өйстіп. Давай, екі, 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 ракетам, жаным, күнім, әнім, давай, екі, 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 шықты, күшті, ұттық, достар. Ұмытпайық, тағы да 2000 деп қайтадан түсіреміз ставканы и тағы да 262, сол 270-ке жеткіземіз да, кетеміз. Болды, достар, 270 и кетеміз, өйткені өз уақытысына кететін уақыты болады, тоқтайтын уақыты болады. Бір ана, мысалы, 10-15 мың жинадыңыз ба, болды, кете беріңіз. Давай, екі, все, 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 молодцы, біз ұттық, достар, 268 мың. Күшті, күшті, күшті. Тағы да ставка қоямыз. Так, күтіп тұрмыз. Қайда менің ақшам, досым? Давай, екі, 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 шықты, достар, күшті. Мынау вообще ұшып кетіп бара жатыр ғой, стратосферадан шығып жатыр ғой мынау. Ай, бес, алты деп жатыр, бірақ сіз оған қатты қызықпаңыз. Сосын мен айтқан стратегия бойынша істеңіздер. Қайтадан 2000-ды ставка қойдық x2-ға, өйткені бұл стратегиямен сіз спокойно өйстіп ұтып аласыз да, чем андай бар ғой, ана азарт, дәу, көп андай риск жасайтын не надо. Спокойно өйстіп x2-ға, x2-ны бастық па, 8000 шықты тағы да. Енді қараңыз, сізде 2000 қойдыңыз, ұтылдық, 4000 қойдық, ұтылдық. Енді қазір 8000-ды ұтқанда, біз ұтылған ақшамызды қайтарып аламыз. Давай, екі, екі, болшы, тез ұтып алған ақшамызды қайтарып алайық. Қайтардық, еще оған қоса ұтып алдық, рахат. Аха, бізде енді қайтадан негізі мен осы 5 минутта ойнаймын деп жатырмын да, тағы да 4000 қойғым келіп тұр негізі ше. Бір сәл сәл андай өзіме андай қосқым келіп жатыр. Ой, қосып алдық, зор, күшті, рахмет, 4000-ды алып кетті. Мақұл, жарайды, x 2-ны қоямыз. Біз білеміз, иә, қалай қайтарып алуға болады. Ұтылған ақшаны қайтарып алуға болады и оған қоса. Так, мен что то түсінбедім, ұтылып қалдық па? Жарайды, 16 мың қояйық. Мен қорықпаймын, мен білем, мен дәл қазір қайтара аламын өзім ақшамды. Давай, екі, екі, ракетам, ұшшы, Байқоңыр сияқты, бүйтіп Байқоңырдан ұшып алғанда. Екі, все, достар, 16 мың қойдық па ставканы, қайтарып алдық ақшамызды, вообще оған қоса ұтып алдық, күшті. Қайтадан, міне, 2000 қояйық. Че мен, маған осы 2000 x2 стратегиясы ұнап тұр, өзіме жарасып тұр. Примерно 280 мың жасағым келіп жатыр да, сол кезде күшті болатын еді. Давай, екі, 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 ракетам, ұшшы, жаным, балығым, екі. Достар, біз ұттық. Енді бізде бір ставканы қойып, қазір шығарсақ, бізде 280 мың шығады. Мен 252-мен кірдім ба, ол қанша болады? 20, ой, білмеймін, білмеймін. Жарайды, давайте тағы да бір ставка қояйық. Тағы да 2000 x2. На андай настроением көтеріліп кетті ғой ана ақшаны көріп. Давай, екі, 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 балығым, балығым, екі, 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 ұш, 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 давай, екі бар. Достар, біз дәл қазір 280 мың жасадық. Бізде 252 болды. 280 алу 252 қанша болады? Ұмытып қалдым. А, 22 мың жасадық па сонда? А, 28 мың біз жасадық. О, рахат! Өзіме қазір маникюр жасап алам, тағы да киім алам. Сонда бізде 252 мың болды депозитте, біз қазір 280 мың жасадық. 280 мың алу 252 болады қанша? 28 мың ба? Біз қазір ғана, достар, мен сізге осы ойынды қалай ойнауға болады, осы стратегияны көрсетемін деп, на ровном месте 28 мың жасап алдым. Күшті, иә, рахат, өзім рахаттанып отырмын. Жарайды, достар, үлкен рахмет менімен бірге ойнап көргеніңіз үшін. Сау болыңыздар, сіздерге сәттілік тілеймін.